Сәлем баршаңызға! Қалдарыңыз қалай? Мынау менде олеандр гүлі енді бутондарын ашып бастады. Мынау пентас гүлі күн түсетін терезеде тұр, бірақ жазда күн ысығанда алып тастайтын боламын. Бугенвиллияны қалдырамын, күн түсетін терезеде тұра береді. Бұл да гүлдеп бастап жатыр. Мынау олеандра суды жақсы көреді, мына пентас та суды жақсы көреді. Мынау үш гүлді өткенде пересадка жасаған едім ғой, пересадка емес, перевалка жасағанмын. В общем, ешқандай өзгеріс болған жоқ, гүлдеуін тоқтатқан жоқ, әлі бутондары бар, астынан жапырақ тастаған жоқ, жап жақсы өсіп жатыр. Ал мынау фикус Бенжамин, бұл да жақсы өсіп тұр, жапырақ тастаған жоқ. Ал мынау че-то гүлдейін деп тұрған сияқты, крупноцветковый молочай. Мына жерден бір нәрсе көрінеді, білмеймін енді. Бұл да жапырақ тастаған жоқ, нормально өсіп тұр бұлар.